18:30 эфирда Татарстан хабарлары программасынын төп чыгарылышы студияда Фанис Камал Хайрлы киши. Бүгүн бул ачык темалар хакында кыскача. Бар суы юк. Шестартыларға деп берілген ақшаларына жер еткен. Тикшерушылар біткенштен белгілі бола, кімнің ғайбы бойынша жіберілген бұл закон бұзылары. Сусыз күл тарихын Фәрузе Мәжитова үйренді. Бір ғасырдан артық юлсыз. Мейшен Лайыш районының Миретек ауылында іш башланған да ташланған. Батқақ урамнардан гүзел әлемі өтті. Көзге нұрланышының хабары қыш башына келді. Бүгін Татарстанның гидрометеорология өзегі республикада рутени торалу орқасында хаваның пышырануы турында хабар етті. Рутени деген мәдденің нормадан артық болуын олар Бүгілме районында тіркей 8-ге түшірек. Күн-Як Урал төбәкләрінің бірсінде нұрланыш болуы хәм зорарлы бұлытларының хатта Европаға қадар барып жетуін шетел ғалимлары ескерткен еді. Әзір жауаплы органлары бұл хәлінің Татарстанның қойсы көршісінде келіп шығуын ашықлай. Білгіштер зиянның көлемін фаразлай. Бұл хақтағы материал эфирға әзірлен. Біз ана сізге келіп жетуге тәғдім етеміз. Көлі бар суығына жоқ шестартабыз деп, үш жыл әлек ағызғаннар да қабат су тұтырға ұнытқаннар қағазда сулық шестартылған деп саналы. Шынлықта ісі Бектау районының Зерный бистәсіндегі көл бойынша республиканың текшіру комитеті жинаятшы қозғатты. Ішті башқарушы ұйышма білән жерлі өзідерінің әлекеге башлығы бюджеттен бөлінген миллион сомнан артық ақшаны өзләштіруді әшкіленілі. Құрыған көл тарихында дұрыстық іздеп түрлі жоқтарын ісі Фәйрузе Мәжитова тыңлады. Күлінің ісі ісімігіне суы юқ, оны орында пышырақ бұтқасы. Икі отнайлық экскаватор тракторлар мұнда ішіні яңадан баштап жіберген. Күліне қазір шынлап тұрып шестартыға кірішкенлер. Үш жыл үлікті үш шулай оқ башланған, тек жинаят үші білен тәмамлана. Контрактың бәйесі 1 миллион артық тұра. Шушы көлінің шестарты бойынша біз текшіруші алып бардық. Прокуратура мәғлюматы бойынша 2014 жылда Биіктау районының Азерный бестесіндегі 4 гектар майданда орнашқан сулықны шестарты үшін бюджеттен 1 миллион сумнан артық оқша бүліп берілген. Тендер ұздырыла, іште башқарыла кібік. Тек сұңырақ Татарстанның хисап палатасы документларда іш бейесін 800 мін сумға арттырып көрсетуіне ашықлай. Текшерушілер біткенштен айта аламыз, кімнің ғайбы бойынша жіберілген бұл нарушениелер. Әлігі көлінің біздің камера объективіна бірінші күні әлігі өтугіл. Сентябрьде хисап палатасы текшеру нәтижесін бәйән еткеште район хакимиетінде көліне шестартушы ұйышманы яқладылар. Подрядшы ұйышманы яманлап болмай, алар қыш ішләді табиғат шартлары нашар вақытта. Көлінің суы білен ақшылар қойсы кісеге юылған. Біз бұл сұрауны тендерні ұтқан ұйышма жетекшісіне бердік. Тек бұл қатлаулы уақиғада ол өзін орадашы деп кіне атады. Көліне Профстрой деген организация, Профстройның электронный ключ не оказался, таргида участвует таргия. Мені сұрадылар, мен аларға атып берге деп, мен ұттым да Азерный көшерген ақшаны Профстройға көшердім. Бұшыннан да шулай ма, кімге ашанырға, кімге юк. Бұ ұйышма, кім құшуы бойынша іш ете. Ең мұхимы ақшалар қойда. Мұны қазір текшірушілер ашықларға тиеш. Әліге көліне тендерда жеңген ұйышма өз хисабына шестарта. Ақшаларына қазір тегі компания беріп тұрама. Әліге сыр. Қазірге мұнда қомышларыны кескенлер ләм шығаралар. Оннан соңда көл әлі су білән тұтырылмай ашақ. Әгер текшіру нәтижелері шеклілерінің ғайыбын ашықласа, оларға 6 илға еріклерінен мәхрум ету яны. Фәрузе Мәжитова, Әмір Зәлішев, Яңаға Сыр каналы. 100 жылдан берілі елсіз яшелер кебіт те ек почтаны ойға біргіне кетірелері. Яскі сөйлем кетін болса, қолық нешілерге білмей оптыры. Елінің 4 ойын елсіздік тұтқынында да өткерелер. Лайш районының Миретек ауылы әкірінләп юқа шығарғада мүмкін, шынки ең яшы дегенлері де енді 50-сін тұтырған бейді. Кішкен ауылының зор проблемасын бүгін хабаршебес Гүзел Әлімова көріп қайтты. Ауылға қадар жеңіл машина білен барып жетіп болмай, әлі алда 8 шақырым жол. Шоңа көре ауыл халқы бізіне міне мұндай УАЗик білен қоршыларға шыққан. Жолда 1,5 метр тереңліктегі шықырлар, мұнда УАЗ машинасы һәм трактор біленгіне ерейлер. Ескіні, кескіні, мәшулай, батып жүрейміз енді, бүтін техниканы бітіріп. Ауылға
қадергі 8 шақырымның 5-сі ғүр ғазабы барып жетіп болмас көбік. Ишіні башлағандар да ташлағандар. Мұндан 2 ел үлік елінің бір үлішіне уақытта жерге тұтыналар. Қымда ташылар. Бұның жартысы кетті қырға жөп жел білен. Жартысы малшық білен кеш бұталып қалиғайлары бітті. Бір ғасыр тарихы болған Миретек ауылы зор түгіл, 57 кіші еші елінің ғымірді де болғаны йоқ дейлер. Язғы кізгі пышырақларға мында соғыш қазірленген кібік әзірленелер. Продуктылар біз алабыз қапшықлап. Бесугында, онында. Ипин білен батонны малайдар суғыт үкінді жұлдыға қайдар қайтардылар да, тракты бөнші болдық. Кейбіт йоқ, почты да айға біргін әкелі. Лайштан келді, мұна бұқат, жегірме, жидікін мерете кәхәтлі. Ауылда яшаушыларының ең яшы да 50-сін тұтырған яшылар қазанға, қартлар зиратқа көшінеділер. Тек онда да барып жету жеңіл түгіл екен. Мұндан тұрыға барсаң, 4 шақырыма бұлай жерсең, бір әйленіп, средний девиаталар артқай, бір 30-дан артыққа бұл ауыл біздің. Зара салым ақшасына ауыл ішіндегі жолдарды ремонтлаймыз. Бұл основной жолға ол ақша жетмейшек. Ол 100 мыңға 100 метр жолдар ремонтлап болмай. Районның кішігіне жетмей бұл участокны ішлеп бітіруге. Енді неше еллар заявка береміз, Министерство транспортаға шушы елны ремонтларға. Мұна бұйылда бердегенде үміттенеміз 18 елны шы башларбыз дейіп. Татарстанда қазір 3000-нен артық ауыл, шының 600-і елсіз. Шулайда Миретек ауылы халқы бітінлі үк үмітсіз түгіл. Транспорт министрлігінде оларына 2020 елда федерал программаға кіртірге уәғде еттілер. Лайыш районынан Гүзел Әлім ва Марат Сайдгараев, Яңа ғасыр каналы. Күзге нұрланышының хабары қышқына баш келіп жетті. Бүгін Татарстанның гидрометеорология үзегі республикада рутений торалы орқасында хаваның пішірануы тұрында хабар етті. Рутений деген мәдданың нормадан артық болуын олар Бүгілме районында Түркия есігізге шырек Күньяк Урал түбектерінің бірісінде нұрланыш болуы һәм зорарлы бұлытларының хәтта Европаға қадар барып жетуін шетел ғалимдері ескерткен еді. Қазір жауапты органдар бұл халінің Татарстанның қойсы көршісінде келіп шығуын ашықлай. Толығырақ алдағы материалда. Радиоактив бұлтларының Европа сенің француз хам алман ғалимнары әлі бірнеше күнілі хабар еткен еді. Нұрланыш күнге ғұралдан шилеп үлкесінден бұларға мүмкін деп фараздадылар. Бүгін Росгидромет мақсус мұражағат білен шықты. 25 сентябрден 1 октябрьге қадар Күньяк Уралдағы күзет орындарында бета-активлық дәрежесі артуы тіркелген. Рутений 106 маддесі көлемі узған айға қарағанда 986 һәм 440 тапқыр артығырақ болған. Бұл экстремал юғары дәрежеде пішірану деген сөз. Рутений маддесі қалдықлары Татарстанға да келіп жетті. 26-28 сентябрьде Бүгілмеде нұрланыш ғадеттегіден 16 тапқырға артығырақ болған. Рутений 106 маддесі Күньяк Уралдан күнбатышқа таба тұрады. Радиоактив бұлт Башқұртстан мен Татарстаннан қала Волгоград, Ростов-Дон шәһәрләреннән Италия, Алмания һәм башка төньяк Европа илләренә барып җитә. Хәзер район хакимияте дә башка структураларда аңлатма бирмей, Бүгелмә халкы сизелерлек билгеләрен күрмәгән. Бүгелмәдә әйбәт, мин сизмәдем, менә мин. Техник сәбәпләр аркасында без әлеге сюжетыбызны хәзер дәвам итә алмыйбыз. Без аны сезгә бераз соңрак тәкъдим итәрбез. Үзгәрешләр файдасы әлегә сизелми. Бүген Юхи Дидрәсе һәм иминиятләштерүче компаниялар аркасында чираттагы каршылык барлыкка килде. Сүз әле моннан бер айлык кенә юл сагында торучыларның юл транспорт хәрәкәтләре хакында белешмә бирүне туктатулары турында иде. Тик бу яңалыкны иминиятләштерү белән шөгыльләнүчеләр хупламый. Алар фикренчә әлеге документлар тулы картинаны күрсәтми һәм әлеге үзгәреш шиле пешле болашақ. Ортақ тіліне табарға нешік мүмкін болуын Нияз Рахман күзетті. Мұнан бір айлық үкеде қызматкерлер ел транспорт қалекетін әлекі машина ертішілерге білешме берді тұқтатты. Қазір оның үшін бар тек әлігі уақиға орында бірден бір документ оларақ бір кетмай тапшырылы. Тек бұра өзғаннан сын, бұ документінің ғына оз болған ашықланды. Вильшай Қыдинов, екі күнелік ел транспорт қалекетіне елуға бүгін иминиятләштіру компаниясына документлар кетірген. Бәхетке ел инспекторлары мен ауыл білешмені берді дегер кіші. Келдік, да сразу справканы берділер. Шул күнне. Проблем болмады. Ләкин өзгәрешләр ғәмәлгә кергәч, Юхиди белән иминиятләштерүче компаниялар арасында урнашылмаучанлык арта. Соңгылары юл транспорт хәлакәте урынында бирелгән беркетмәдә мәгълүмат аз. Суд яисә башка органнарга мөрәҗәгать иткән очракта проблемалар булырга мөмкин диләр. Моннан тыш машина йөртүчеләрнең үзләрендә алар бу документны таләп итеп тинтерәтеп бетерә. Судқа барға тиш бола кіші, һәм анда енді суд аша шул ақшаны көтеруге. Бұл әлбәттә енді водительдер үшін ауырақ хәл. Мұнан тыш бұл машина ертушілер пайдасына түгел деп белгішілер, чөнки хәзер беріле тұрған беркетмәдә барлық мәгълүмат бар. Бұл исә иминиятләштерү компанияларының белешмә таләп итеп вакытны сузуы да булырга мөмкин. Это просто оправдание.
Миңа қолса именетлештіруші компаниялардың бұл білішмені тәләбі түйі бүгін орынсыз. Барлық мәғлімет юл транспорт қалекеті документларында көрсетілі бейд. Юхиди вәкілдері де яңа күртілген өзгерішлердің бір неде қиындығы йоқты білдірі. Справка, она лишь дублирует те материалы. Мұна қадар болған білішмі ал бар тек юхиди инспекторлары тұтырған документларына қабатлы ғына юл транспорт қалекетіне юлыққан кішілерге тапшырылған біркітме барлық тәләпләрге тұры келі. Ләкин бір айдан соң именетлештірушілер юхиди идарасы вәкілдеріне білішмі уақытлыша беруіне сұрап мұрәжәғәт итә. Инде бұл хақта Мәскәүдә ортақ киңәшме узды. Миңа қолса білішмә бюро бүтінләй юхиди хезмәткәрләре эше түгел, алар бары тек йөртү таныклыклары тапшырсын. Ә мондый кәгазь эшләре именият компаниялары эше. Машина йөртүчеләр фикере килеп туган каршылыкка шулай ук төрле. Элеккеге системада җайларак булды. Хәзергә читенәк булды. Я думаю, Нәрсәгә ул кирәк? ГИБДД нужно только для того, чтобы... Илнің юхиди дәресі өткерген жилышта біз өз дағваларымызды жеткердік. Біз артық әйбірлер тәләп итмейбіз бардик. Норматив мағлуматларда юхиди инспекторлары зиян көрішілер хақында мұны үстеме бір біркітме боларақ болдырын сұрадық. Аңлау бар кібік. Инде бүгін именетләштірушілер юхиди қобаттан білішмелер бері башлаған деп хабар етті. Түгіл алтын ортақлық қойшан табылыр, онысын уақыт қына көрсетешек. Нияз Рахман, Ишет Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Мәскәү өлкәсе һәм Тулыда карлы яңгыр бузлавық Татарстанда да якын көннәрдә һава торышы бузылуы көтелә, кыш көтмәгәндә килмәячәк дип ышандырдылар бүген хөкүмәт йортында узган брифингта да. Республика техника һәм тоз шулай ук ким кебек материаллар белән тәэмин ителгән инде, әмма муниципалитетлар үз дәрәҗәсендә җавапсызлык күрсәтә икән. Подряд оешмалары белән контрактлар төзелмәгән, 1 гыйнвардан урамнарны кем чистарту да билгеле түгел. Ашыгып эшкә тикшерелмәгән оешмалар ләкмәс микән соң бүгелмәдә булган хәл хабатланмасма. Бор алдыннан урнашкан тынлык турында Лейсан Сабирова. Бу Себер шәһәре түгел, гыйнвар башында Татарстан бөгелмәсе, шәһәрне кар күмгән, күпләп яуганнан түгел, чистартылмаганнан. Җирле хакимият чара күрме дип халык президентка кадәр язды. Хакимият быел чара күрде. Подряд оешмасын алмаштырды, яңа техника сатып алды. Бөгелмәлеләр алдында үзегез җавап тотачаксыз дип искәртте. Кисәтеп куям, Булгарстрой комплект һәм башкарма комитет җитәкчеләренә быел таләп катгый булачак. Сез бөгелмә халкы ышанычын акларга тиеш. Бұл сөздеріні бүгін һәр муниципалитет жетекшісіне юллап болыр еді. Татарстанда қышқа әзірлік 20 октябрьда игылан етілген еді. Әмәміне ішке жәліп етілген юл қызметлері составы ғына өзгерушен болып шықты. Қайбір районларының подряд ұйышмалары білән контракт вақты шыға. Сынғы үш күні 31 декабр конкурс әліге уздырылмаған. Шығырләне біз ілгіребіз деп ұшандыра муниципал бірімліклер. 1 ғынвардан соң урамларын кім шестартасын 30-дан артық районда білмейлер әліге. Дебәк һәм федераль трассаларда мұндай проблема юк дейлер. Контракты, значит, долгосрочно на 5,5 лет были заключены еще в конце 2012 года. Нәк 5 ел элек идарәге дә җәлеп ителгән подряд оешмасына да сораулар шактый иде. Юлларны тәҗрибәсе һәм техникасы булмаган компания чистартырга тиеш иде. Бу мәсьәлә хөкүмәт комиссиясында да каралды. Министр онытко. На региональных и федеральных дорогах такой проблемы. Федераль һәм төбәк юлларында мондый проблема булганы юк. Муниципалитетларның мәсьәләсен хәл итү өчен 40 көне бар. Конкурс уздыруга 1 ай кирәк. Подставляли, подставляем плечо за счет наших. Төбәк подрядчылары белән ярдәмгә килергә әзербез, әмма кар күп яуган очракта 1-нче чиратта республика һәм федераль трассалар чистартылачак. Юл хезмәтләре быел 1700 берәмлек техника белән коралланган. Республика бызлауга каршы материаллар белән тулысынча тәэмин ителгән. Буран операциясе игълан ителгән очракта тагын 1000 машина җәлеп итү мөмкинлеге бар. Барлык хезмәтләр тәүлек әйләнәсе эшли. Казан һәм Яшел Үзән районнарыннан Ләйсән Сабирова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Яңа машинада яңа дәрәҗә алып кайта. Команда шаны үсәлме үзенең? Беренчедән шундый зур конкурста җиңгәнемә. Россия күләмендә иң яхшы дип табылган участок полициясе хезмәткәрен Гөлнар Сәйфетдинова да каршы алды. Зәңгәр экраннар аша халык күңеленә. Ә кайдан сез яңалыклар аласыз? Бөтен дөнья телевидение көне ТНВ каналында ничек үтте? Айгел Бәдретдинова репортажында. Бүгін Татарстан президенті бүтін дүния ислам иқтисады форумы ішінде қотнашты. Шара Малайзияның Кучинге қоласында ұзар Рустам Миннаханов өз шығышында Россия президентінің сәлемін де жеткерді. Біздің ил ислам қызметтешілігі ұйышмасының көзетуші роліндегі әғзасы болып тұра. Рустам Миннаханов өзі Россия ислам дүниясы стратегик қораш түркімі жетекшісі де. Әлгі ұйышманың бұрышы Россияның мұсылман дүниясы білән яқынаюын тәпмин ету. Келесі илға Қозанда Қозан саммит иқтисады форумы да өтешек. Малайзиядағы жиында қотнашушыларына Рустам Миннаханов шушы еще раз до шахрады.
Сыйры болмаған кішіне мол оларға мәжбүр етмәскә кересінше тірлік тұтырға болышсаң фойдасы көбірек болашақ. Бүгін Әлкей районында кіші ферма тұтушыларының активлығын орттыруға бағышланған зур кеңеш маузды. Сонғы 2 ел ішінде республикада 1200-ден артық мини-ферма түзілген, дәулет ердәме 200 миллион сумнан артып кеткен, ләкин міне нәтижесі ғіне аз. Нинди яңа алымларыны ішке жетмекшілер соң Әлкейден Нияз Рахман. Марас Натфуллин Әлкенің жерлі ұстасы өз қолы білен техника жия 1994-ші елда мауға башлаған бегемот трактор айруша хұжалықта ердам ете екен. Әйбәт үшілей балаларда қызықсынып, өтелер мәктепті әшімен өзім, оның үшін балалар абитығы тракторғызда жертірге ирәне кәлдіп. Гүлнәс Фәттахова белән Мәдина Уәлиева Қорға ауылыннан бергәләп тауық, қос, үрде, құшқырт үстерәләр, дәулеттен субсидия алғаннар. Дәулет субсидия бирә инде шул бер қозға 100 сумнан. 50 қоз үстердім мен, 5 мең субсидия алдым шул қозларға инде. Үрдекләргә 80, тауықларға 30, 50 тауық үстердік. Бик көп файда береді. Бүгін Әлкей оңғандарының ұшы білен Дәулет Советі рейсі Фәрит Мұхаммаджин қам ауыл құжалығы министері Марат Ахматев таныштылар. Бүгінгі кенгешмегі 11 айынан 300-ге яқын кіші жиылды. Кіші фермалар саны бұл Татарстанда 378-ге артқан. Субсидиялар көлемі 60 миллионнан артып кетті. Ләкин 80 мегаферма финансыланмай қала. Башқа проблема да бар. Бой жерлерін инвесторларын оларға тілеушілер білен нишлерге. Жерін алар да, не будет обрабатывать, будет пустовать земля. Согласие крупного товаропроизводства производителей других пайщиков. Надо принимать решение и то только в том случае, если у него технические возможности. Тоған бір зур проблема, кіші фермер хұжалықларға бүгін банклар кредит бермей шоңа көрі мұннан жығы ұйылан кооперативлар түзуді көрелер. Мисал үшін Липецк түбегінде бұл система үшілі екен. Оларда бір айынға 35 миллиард сум ақша жәліп ете алар, бұл есе финанс кертелерін жимірешек. Сыйыр башын кеметешілерге де яңа тақдым әсі білерге керек. Қызығын да кереклігін де оңнатасы келе, халыққа әм жетекшілерге. Озақ иыларда көпішіленді деп айтасым келе. Бұл мәселеде, бұл юлда, бұл юнелішті. Міне халық, олда еші тұрған халық саны кемесе де, еші білен ұлығайса да, анда жеткере тұрған продукциызда орта. Түгәрек үстелерді ашырашу, олар біле олдан кенгешләшу, қойбір яңа өзгерішлер кіртірге бізге мүмкінлік хәм сәбәп бұла біздің ердем юнәлішлерінде олардағы тілектеш болу үшін. Ауыл хұжалығы қызметкерлері, шүбәкерлер хәм дәулет вәкілләрі қатнашында мұнды кенгешмә семинарлар әлі олға табада дәуім етешек. Шираттағысы Тәтеш хәм Алабыға районларында болыр деп күтілә. Әлкей районынан Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Тілінің бітуі ғынамы бұл өлімі өкмі. Мәғариф хәм әфән министрлығы сайтынан бұйылың 7 сентябрінде қойылған мәғілметіне алғанлар әлігі документ тотар тілін мәжбірі ұқытуға қоршы шыққан отаналарға жауап еді. Онда тотар тілін үйренуден әбош тартырға үндіп социал шілтерлерді торалған мүрежіғатлар законға қоршы келе әтен елерді елғыш фикір тудыра деп оңатылы. Дәлел етіп, Россия Конституция судының 2004-ші елгі қорарыда кетірілі. Онда ғымыми білім беру учреждениелерінде рус хәм тотар тілдерін Татарстанның дәулет тілі боларақ үйрену Россия Федерациясы Конституциясына қоршы келмедейлі. Бұл мәғілметіні сайттан Республика прокуратурасы тәләбі бойынша алғаннар. Күзету органы мұндай оңлатма федерал қанунларға қоршы келедіп соны екен. Капитан болып кетті, майор болып қойтты. Бүгін Қозанға Мәскеуден ең халықшан участок полициясы қызметкері Рузел Ғарипов қойтты. Ол Россия ішкі ішлер министрлігі конкурсы жеңушісі. Татарстан егітіне мақсус ысын білен бірге яңа погондар да тапшыралары. Еңінде йылдыз балқыса, қолында есе УАЗ патриотының яңартылған моделінен ашқыш. Ол оңа шәхси қолданылышқа берілді. Іш орнында Нивасы есе алыштырғысыз. Жеңушіні қарсылаушылар арасында хабаршыбыз Гүлнәс Сәйфетдинова да бар еді. Яңа дәрежеде, яңа машинада. Илнең иң халыкчан участок полициясы хезмәткәре дип танылып, Рузел Гарипов башкалага зур җиңү белән кайта. Машина пышыранырга өлгерсә дә, яңгыр яуган, ерак юл алҗытса да, кәеф ишеп. Нижневогородка керү белән безнең инде кар ява башлады, потом Нижневогородка килгәч яңгыр башланды, то есть бөтен условияларны сынап чыктык. А уже Татарстаннан килә башлагач, бүген инде бізді күткенәр мүсін құяш шықты. Әлі 4 айлік күнә Рузел капитан есімін алған бұла. Команда шаны өтәлі өзінің біріншіден шондай зур конкурста жеңгеніме, екіншіден шондай званиға лайық болып майор полиции. Бик яқшы участковый. Іште де, ғайләде де, руководство оның тұрында яқшы сөзін айта.
2009 жылдан тәртип сағында ол Лениногорск районында 14 ауыл, 3000-ге яқын кіші оның қорамағында. Башта Татарстан көлемінде иң яқшы деп табыла, онлайн тауыш беру юлы білен Россия бойынша бірінші орынға шықты. Икінші де Ненец автономиялы округы, үшінші де Шукоткадан участок полициясы қызметкері. Қарбірсі мені ұсыман ішілі, мен ішік деп етім, өзімні кішіден яқшырақ ішілі деп етмесем. Ну, шулай барып шықты, бұл тұтуетке переходящий, текеншілға бары Мәскеуге барға тұр келе. 2018 жылының народный участковыйына берега тұр келе. Быйыл Рузәл Гарипов 10 жинаят һәм 125 административ хұқық бұзу ұшырағына шықлаған. Ул тәртип соқшысы да, дипломат та, психолог та. Иде болмаған арада шолтыратып білішіп тұрған, бар да тәртип. Инді ғойлесі яңына, яратқан іш орнына юл тұта. Узын юлын өткенде оңа жыр юлдаш. Душманнар утянсын, шын дуслар шатлансын. Гүлнәс Ифединова, Андрей Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Юата да, күлдіре де, сұңғы яңалықларыны да жеткере, ұзан кешілеріні де, дус ипте шолы. Бұлар барысы да телевидение хақында, әр кімнің телевизион продукторында өз фикері әлбетті. Кімдір үшін ол тәрбие, кімдір үшін ол саяси инструмент, кімдір үшін мәғлүмет шығанағы. Әмма зәңгір экраннардан башқа тұрмышына көз алдына кетіру де қиын бейді. Бүгін бүтін дүние телевидение күні, экран артында ішлеуінің ең қызықлы мезгілдері шолы кухняда қойнаған коллегабыз Айгүл Бадретдинова материалында. Әқайдан сіз яңалықлар аласыз? Вам еще в Кабмин заехать надо, и там еще в центре снегом завалило. Как нет снега? Найдите. Меня шла косила в утро, вели горбада. Не надо пробовать. Надо пробовать. Сейчас смотришь телевизор, вообще телевидение, вот, и наслаждаешься просто вот, картинкой, звуком. Для меня телевидение – это возможность узнать что-то новое. Круто ты попал на ТВ, ты звезда, давай народ порази. Ничего не сюжет ее. Телевидение было шармасы. А у вас всегда так сразу все получается? Или бывает телеляпы? Келес келдин мектепке? Да? Ты в класс пришла, говорят. Да. Хар вакта я ТНВ программасын карыймын. Кудай ярдам берсен ижади эшләрегездә. Телевидение күбрәк яхшы хәбәрләр һәм позитив булсын. Шығарылшымызның ғады тәгіше спорта юңалықлары білен Илдар Сафилун дауам етті. Илдар, қайырлы кеш, нинди юңалықлар білесі ендірісім? Қайырлы кеш, Фәнес, бүкіндерді біздің Қозанда 100 бойынша Россия чемпионаты бара, әм шынысы қуанышты Татарстан спортшылардан да алтын медалер еулады. Спортта бұл әм башқа юңалықлар торында қысқан рекламадан саң, Яңа ғасыр каналындағына қалығыз. Оқбарса кешілері ұзған ішрашуда жанатарларына жеңі білен шатландыр алмады. Ертегі біздікілер шираттағы ойынны Башқұртстанда өткерешек. Бұ ойын үйтедек еріңке бұлу білен үзіншелекілі. Оқбарс бошта 0-ға 2 көрсеткіші білен авангардқа ұттырып келе. Шуңаны қарамастан хұжалар 3 гол кіртеп олға шықты. Ләкін түк уақыт түгілінерге 48 секунд қала Зинатулла Билетинов ойыншылары үстінлікіне қолдан ұшқындырды. Овертаймда жеңуші ашықланмай, әйінді буллет сериясында оңыш омыстың келген қонақларға елмайды. Оқбарс 3-ке 4 көрсеткіші білен жеңілуге душар. Ертеге Қозан клубы шираттағы ойынны Уфада өткерешек. Ең жеті зесішілер бүкіндерді Қозанда ұзышы Россия чемпионатында ярыша. Түрлі түбәклерден 800 илден артық қатынаршы жиылған. Узған стартларда Татарстан спортшысы Александр Красных 200 метр дистанцияда ерікілі стил білен езуде Мәскеуден келген күндершін 20 секунд қағына ортта қалдырап чемпионлыққа ерішкен еді. 400 метрда да Александр Красных бірінші. Республикамыздың тоған бір егеті Эдуард Валиахметов 400 метрда комплексті езу бойынша алтын медаль білен бөлекленді. Спортта жеңілер еулау үшін ешінің нешеде болуы мүхим түгіл. Самбыстасы Илдар Салахов түрлі дәрежедегі ярышлардан медальлер еулап қайта.
44 яшлек самбо ұстасы тренер Илдар Саляхов әлегі спорт түрбілен шығырланушылерге бик яқшы таныш. Оның мауық тұрғыш күрәші бик көплерді қызықсыны ұяты. Бұ ұшырашуда Илдар ұста олымнар білен уақытымнан олда күндәшінден үстін шығып, жеңуші болып танылды. Бик әйбәт шығырландым ярышларға. Схваткаларыны бұтмысын дасырочны ұттым. Әлі көптен түгілгіне Илдар Грециядағы дүния чемпионатынан жеңу елеп қайтқан. Америка Құрама Штаттары, Германия, Хорватия, Англия һәм башқа 30-ға яқын илден күшлі күндәшләр жиылған болғанында. Ойыштырлар ол ярышларының бик әйбәт. Бик көп спортшылар келді түрлі-түрлі елдерден. Мында Татарстанның түрлі район һәм шәһәрләреннән 140 катнашчы жиылған. Әлеге спорт чарасында жиңу яулаучылар бер айдан Түбән Новгород өлкәсендә узачақ Идел буйы федераль округы ярышына юллама ала. Әлеге менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт тәндә сәламәт акыл, исән имин булыгыз. Исәнмесез, эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Хаватырышының иганашысы сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Master компаниясе. Тез арада сезгә кирәкле үлчәндә сыйфатлы шкаф купе ясап бирә. Шкаф купенің жиде проектын китру һәм җибер бушлай. Бар тик ноябрь айында гына ДМ мебель паролен әйткән очракта шкаф купегызга өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Daniel Master. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматына ышансак, иртәгә көньяк-көнчыгышта Бөгелмә, Баулы, Азнакайда озышан болытлы һава, яуын-төшемнәр булмый. Төнлә 3 градус салкын, көндез 2 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада алмашынучан болытлы һава, шулай ук яуын-төшемсез. Төнлә 3 градус салкын, көндез 1 градус җылы. Төньякта Минзәлә, Гөрҗе, Менделеевскида төнлә аяз булачак. Әмма көндез алмашынучан болытлы һава көтелә. Шулай ук яуын-төшемсез. Температура төнлә 3 градус салкын, көндез 1 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта яуын-төшемнәр көтелми. Төнлә 3 градус суык, көндез 1 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Пәрәледә болытлы һава, ә менә монда урыны белән яңгыр булу ихтимал. Температура төнлә 3 градус салкын, көндез 1 градус җылы. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда озышан болытлы һава, яуын-төшемнәр ихтималы аз. Төнлә 3 градус салкын булса, көндез 1 градус җылы. Алда көннәрдә дә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең игътибарга яңа бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруны иганачысы Ашык акционерлык җәмгыяте Марбия Фарм. Грипп флю даруын тәкъдим итә. Грипп белән салкын тиюгә тормышыгызны ямен бозуга юл куймагыз. Грипп флю. При насморке, лихорадке, ознобе. Грипп флю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Грипп флю. Умеренная цена. Спешите! Уникальное предложение от санатория «Шифалы-Су» и «Жминботы». Для членов профсоюза и их семей путевка санаторная от 1990 рублей. И «Жминботы» шифаханасында түрлі үнәлешті дауланырға мүмкін. Ош қазаны, үшек, хәрекетләну органары, нерв системасы нығыту, мәдделер алмашыны обызылуы һәм башқалар. Шифахананың үстінліклері – «Шифалы-Су», түрлі дауылау ваналары, ләмбелән дауылау, заманча дауылау базасы. Башкалабыз Казанда төнлә яуын-төшемнәр көтелми. Әмнә көндез яңгыры булу мөмкин. Температура төнлә 2 градус салкын булса, көндез 1 градус җылы. Көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 миллиметрендә шикел итә. Һаваның чагыштырма чадымалыгы 88%. Магнит бураны көтелә, үзегезне саклагыз. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шхапова таныштырды. Исән-имин яшик, сау булыгыз.